саламатсыздар ма? Қатты денелерді зерттеудегі спектроскопиялық әдістер пәні бойынша 9-шы дәріс тақырыбымыз спектр және спектрлік талдау. Қарастыратын жоспар бойынша екі сұрақ спектрлердің қозу шарттары спектрлік сызықтың ені. Эмиссиялық немесе атомдық спектрлік талдау дегеніміз оның атомдарының сәулелену спектр бойынша заттың элементтік құрамын зерттеу әдісі. Бұның үшін сапалық және сандық кіреді. Атомдардың сәулелену спектрлері арнайы оптикалық құрылғыларда байқалады. Сыналатын үлгілерді газ жалыны, тұрақты немесе айнымалы токтың электрдоғасы, жоғары вольтты ұшқын және тағы да басқасы сияқты энергия көздеріне орналастырылады. Бұл жағдайда зерттелетін заттардың булануы мен диссоциациясы қозғалатын атомдар мен иондар айналады. Атомдардың жарық шығаруы олардың энергиясының өзгеруіне байланысты пайда болады. Қоздырылмаған күйде, яғни қалыпты күйде, атомдардың минималды Е0 энергиясы болады. Энергия берілген кезде, мысалы, қозуы үшін энергиясы жеткілікті жылдам ұшатын электрондармен соқтығысқан кезде, атомдар қозғалады. Яғни олар жоғары энергетикалық деңгейге ауысады. Өте қысқа уақыттан кейін, мысалы, 10-8 дәрежесіндегі секунд, атом өздігінен қалыпты немесе әлде қайда төмен қозған күйге оралады. Бөлінген энергия дельта Е жарық кванты түрінде шығарылады. Сонда дельта Е тең болады H ню. Мұндағы H дегеніміз Планк тұрақтысы. Сәулелену жиелігі келесі қатынаспен анықталады. Алдыңыздағы формулада ню тең болады дельта Е А бөлінген H. Бұл тең болады дельта Е дегенімізді біз айырмасын жазамыз. А Е А зөлтішкісі мен минус А Е А бөлінген H. Немесе бұны бөлік-бөлік жазуға болады. Бұл екінші формула. Мұндағы Е А зөлтішкісі мен және жұлдызшасымен және ЕА қозған және қалыпты күйдегі атомның энергиясы. Немесе сәулеленуді толқындық санымен сипаттайды. Ню бұл сантиметр минус 1 дәрежесіндегі. Келесі ню дегеніміз тең болады ЕА жұлдызша минус ЕА бөлінген С көбейтілген H. Және тағы да бұны бөлек-бөлек айырып жазуға болады. Мұндағы S дегеніміз жарық жылдамдығы. Шығарылатын жиіліктер жиынтығы атомның энергетикалық түйлерімен байланысты. Атомда шығаратын жарықты электрлік құрылғы жеке спектрлік сызықтардың жиынтығынан сызық спектрінен дейміз, тұратын сәуле шығару спектріне айналдырылады. Спектрде сипаттамалық сызықтарды талдағыш құрамындағы элементтерді анықтауға сапалық спектрлік анализ бұл, ал зерттелген үлгідегі элементтің концентрациясын анықтауға арналған спектрлік сызықтардың салыстырмалы интенсивтілігімен пайдалануға болады. Бұл сандық талдау деп аталады. Спектроскопия дегеніміз не? Әр түрлі сәулелену көздерін зерттеу, олардың спектрлерін зерттеу арқылы жүзеге асырылады. Электромагниттік сәулелену мен жұтылумен бірге жүретін затпен өзара әрекеттесу заңдылықтарын зерттейтін физика саласы спектроскопия деп аталады. Сәулелену спектрлері бұл үш түрге бөлінеді. Үздіксіз, сызықтық, жолақ. Жиеліктер бойынша энергияның бөлінуі.
сәулелену қарқындылығының спектрлік тығыздығы. Алдыңыздағы мына үш түр спектрдің жаңа сәулеленуі көрсетіліп тұр. Мынау үздіксіз сызықтық көріп отырсыздар және жолақ спектрлері. Сәулелену спектрлері жаңа атап кеткендей үздіксізге кіретіні бұл қатты, сұйық және сызылған газдар. Сәулелену қарқындылығы дейміз. Сызықтыққа кіретіні бұл газ тәрізді атом күйіндегі заттар, бұл бу, газ разрядтары, қатан белгіленген жиіліктегі сәулелену, Бальмер сериясы, бордың тұжырымына ұқсас. Және жолақ спектрі, бұл бірінен оқ жоланған молекулалар жатады. Үздіксіз спектр. Олар денелердің қатты сұйық күйде, сондай ақ тығыз газдарды береді. Оны алу үшін дененің жоғары температураға дейін қыстыру керек. Спектрдің табиғаты тек жеке шығаратын атомдардың қасиеттеріне ғана емес, сонымен қатар атомдардың бір-бірімен өзара әрекеттесуіне байланысты. Спектрде барлық ұзындықтағы толқындар бар және үзіліс болмайды. Және дифракциялық торда түстердің үздіксіз спектрін байқауға болады. Спектрдің жақсы көрсетілімі бұл кемпір қосақтың табиғи құбылысы. Сызықтық спектр барлық заттар газ тәрізді атомдық, бірақ молекулалық емес күйде беріледі. Атомдар үш жүзінде бір-бірімен әрекеттеспейді. Екіншісі, берілген химиялық элементтің оқшауланған атомдары қатаң анықталған толқын ұзындығының толқындары шығарылады. Және бақылау үшін зат буының жалында жарқырауын немесе зерттелетін газбен толтырылған пробиркадағы газ разрядының жарқылын қолданады. Және атомдық газдың тығыздығы артқан сайын жеке спектрлік сызықтар кеңейеді. Келесі жолақты спектр. Алдарыңызға суреттерін көрсетіп қойып отыр. Спектр қараңғы сынауларымен бөлінген жеке жолақтардан тұрады. Әр жолақ бұл өте жақын орналасқан көптеген сызықтардың жиынтығы. Бір-бірімен байланыспаған немесе еркін байланыспаған молекулалар жасайды. Және бақылау үшін жалының буын немесе газ разрядтарының жарқылын қолданыңыз. Сәулелену спектрлері спектрограф құралының көмегімен зерттеледі. Алдарыңызда тұрған осы спектрографтың құрамы міне. Жұтылу спектрлері газдар, сондай-ақ қатты заттар мен сұйықтар қыздырылған күйде шығарылатын толқын ұзындығының ең қарқынды сәулесін сәулеледі. Мұндай спектрлер спектрофотометр құралының көмегімен зерттеледі. Спектрофотометрдің жаңа тұратын құрылымы. Жұтылу спектрі. Егер ақ жарықты суық сөленбейтін газ арқылы өтсе, ақ жарық көздің үздіксіз спектрі аясында қара сызықтар пайда болады. Газ өте қызған күйінде шығаратын толқын ұзындықтарының жарығын ең қарқынды сіңіреді. Және үздіксіз спектрдің аясындағы қараңғы сызықтар, жұтылу сызықтары, олар бірге жұтылу спектрін құрайды. Не алдарыңызда көрсетіп қойған мен суреттерді көріп отырсыз. Қара сызықтарымен кіріп кетіп жатқан. Көріп отырсыздар әрқайсына. Және мына жерде де қара төмен бөлек-бөлек шығып отыр. Және көріп отырғанда міне абсолютті қара дене, мынау газ, призма, призмадағы спектрді алып отырсыз.
және мүжердегі призма қара денедегі. Келесі спектрлік талдау. Спектрлік талдау дегеніміз бұл заттың химиялық құрамын оның спектрі бойынша анықтау әдісі. 1859 жылы неміс ғалымдары Кирхоф пен Бунсен жасаған. Бұл жаңағы Бунсен ғалымдары сіздер танисыздар. Спектрлік талдау. Әрбір элементтің атомдары белгілі бір толқын ұзындығының сәулеленуін шығарады. Бұл сызықты спектрі дейді. Бұл қандай элементтер талданатын сызықтың құрамына кіретіні анықтауға мүмкіндік береді. Радиациялық интенсивтілік сәуле шығаратын атомдардың санына да байланысты. Сондықтан жолақтардың болуына және орналасуына сүйене отырып, зат құрамы туралы қорытынды жасалады. Бұл сапалы талдау деп аталады. Және мана айтып кеткендей, жолақтардың қарқындылығы бойынша жеке элементтердің мазмұны анықталады. Бұл сандық талдау деп аталады. Спектрлік талдауды қолдану. Жаңа элементтер ашылады. Руби, цезий және басқалар. Күн мен жұлдыздардың химиялық құрамын білді. Кендер мен минералдардың химиялық құрамын анықтайды. Металлургияда, машина жасауда, атом индустриясында, индустриясындағы заттардың құрамын бақылау әдісі. Және күрделі қоспалардың құрамы олардың молекулалық спектрлері бойынша талданады. Спектрлік талдау әдісінің мәні. Бұның мәні спектралды анализдің көмегімен көптеген жаңа элементтер ашылды. Мысалы, рубиди және цезий деп отырған. Күн мен жұлдыздардың химиялық құрамын үйренілді. Мұнда басқа әдістер қарапайым. Бұл металлургия мен машина жасаудағы заттардың құрамын, химиялық өнеркәсіптегі күрделі органикалық заттарды, тау кен өндірісіндегі кендер мен минералдың химиялық құрамын анықтайды. Сонымен қатар астрофизикадағы жұлдыздар мен газ бұлттарының температурасын, қысымын, жылдамдығын, магнит өрісін өлшеудің негізгі әдісі болып табылады. Спектрлік анализ эмиссиялық спектрлерден ғана емес, сонымен қатар сіңіру спектрлерінен жүргізуге болады. Бұл аспан денелерінің химиялық құрамын зерттеуге мүмкіндік береді. Күн мен жұлдыздарды спектрінде жұту сызықтар. Күннен жарқыраған бетті фотосфера үздіксіз спектр береді. Күн атмосферасы фотосферадан жарықты таңдап алады. Бұл фотосфераның үздіксіз спектр аясында сіңіру сызықтарының пайда болуына әкеледі. Бірақ күн атмосферасының өзі жарық шығарады. Күн тұтылуы кезінде, күн дискісі аймен жабылған кезде спектр сызықтары кері бағытта болады. Күн спектріндегі сіңіру сызықтарының орнына эмиссиялық сызықтар өтінеді. Астрофизикада спектрлік талдау тек жұлдыздардың, газ бұлттардың және басқаларының химиялық құрамын анықтау үшін ғана емес, сонымен қатар спектрлердің осы объектілердің басқа да көптеген физикалық сипаттамаларын температура, қысым, қозғалыс жылдамдығы, магнит индукциясы табу деп түсініледі. Спектрлерді дәл зерттеу үшін жарық сәулесімен призманы шектейтін тар саңылау сияқты қарапайым құрылғылар енді жеткіліксіз. Айқын спектр беретін құрылғылар қажет, яғни толқын ұзындығы әр түрлі толқындарды жаңа жақсы білетін, жақсы бөлетін және спектрдің жекеленген бөліктерінің
қабаттасуына жол бермейтін құрылғылар қажет. Мұндай құрылғыларды спектрлік құрылғылар деп атайды. Көбінесе спектрлік аппараттан негізгі бөлігі призма немесе дифракция тор болып табылады. Қортындылай келе, жұлдыздарды спектрлері сызықты жұтлы спектрлері деп атайды. Спектрлерді зерттеу астрономиялық объектілерді температурасы, жылдамдығы, қысымы, химиялық құрамы және тағы да басқа маңызды қасиеттері туралы ақпарат береді. Және осы дәрісіміздің соңында келесі бекіту сұрақтарға жауап берсеңіздер, үш сұрақтарға. Сонымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.